Сәлем! Сіздермен бірге DNA. Кеш. Жалпы альбомның басталуы біз деген 101.91 деген аты тур болған. Сол жерге біз деген предебют ретінде бардық 91 тобымен бірге. Сол турдан кейін күз уақытында біз альбомға кірісіп бастадық. Басында кішкене қиындықтар болды ән жазу жағынан. Өйткені біз түсінбедік біздің өзіміздің концепция қалай болу керек екенін, қай жаққа қарай біз бағытталатынымызды. Сондықтан басында кішкене бір черновик варианттар болды. Кейіннен барып, ақырындап альбом өзінің бір қайтсам болады. Мүсінін ала бастады ақырындап. Осы күз уақытынан бастап жаздық қой, бір жылдай уақыттың ішінде. Черен деген атау негізі бірнеше мағына береді. Негізі бірінші мағынасы бұл Черен деген альбомдағы бізде 5 ән бар, яғни 5 ән болады. Яғни ол әннің әрқайсының өзінің терең мағынасы, олардың әрқайсының жаңағы тексті болсын, жаңағы әуені дыбысы естілуі болсын, арасындағы байланыс болсын әр тректің, сол жалпы алғанда альбом өзі сол терең мағынаны береді, терең байланысты. Бұл бірінші мағынасы, сондықтан біз терең деп атады. Ал екінші мағынасы біз терең тұңғиыққа батып кеттік десек болады. Күйзеліс болды. Кез келген адамның өмірінде болатын депрессия сияқты кішкене сондай жағдайлар болып қалды. Сол қандай енді біздің дебют болмасын кішкене. Сол себепті ол екінші мағынасы, осы ең негізгі екі мағынасы осы. Ең басты трек альбомда әрине ол 4-ші трек, Тұманды қала деп аталады. Басында ол әнді жаздық, кейіннен қалай айтсақ болады, жаңа Оушен айтып кеткендей, альбом жазу барысында бізде кішкене бір күйзеліс, терең тұңғиыққа батыптық та. Сол Тұманды қала бізге сол терең тұңғиықты сипаттайды. Сол терең тұңғиықтан жарып шығып жүгіруге бір ниеттенгеннен кейін осындай ән жазылыпты. Кейін балаларға тыңдатып, балалар бәріміз осы әнді жазып, бір ауызбен бір шешімге келдік. Осы әнмен шығайық, осы әнмен дебют алайық, осы әнді. Жанымызға жақын болып, ерекше осы ән. Сол себепті дебютті осы әнмен алуға шештік. Бізде Данияр екемізде ерекше бір коннект бар деп айтуға да болады. Өйткені маған Даниярмен жұмыс жасаған өте ыңғайлы. Бірақ қалайсың болады, Тұманды қаланы жазып жатқан кезде негізінде Тұманды қаланың басын аяғына дейін мен жазып шықтым. Содан кейін бізге бір аутро керек болды, яғни бір аяқтайтын осы үлкен бір қойылымды аяқтайтын бір соңғы сцена керек болды. Сол жерге біз деген басында көп ойланып жүріп, бір күн Батыр екеміз отырып, әлем 91-да екеміз отырып, соңғы жағында гармониясын құрадық, яғни пианиномен ойнап. Одан құрағаннан кейін ары қарай ойланып жүрдік, енді бұл жерге осылай қалдырамыз ба деп ойланып шешім қабылдап жүрген кезде мен айтып көрдім Даниярға, Данияр осы жерге осындай маған бір концовка керек еді, сен өз үлесіңді қосып жіберші, жазып көрші деп. Сосын Данияр мен Рэй бірге барып, Балашка мен Рэй сол соңғы жағын жазып, сонымен бүкіл полностью картина дайын болды деп айтуға болады. Тұманды қылан жарып шығып жүгірейік, тұманды қылан жарып шығып жүгірейік, тұманды қылан жарып шығып жүгірейік. Біраз комментарий жиналып қалды, енді бәрін оқыдым деп айта алмаймын, бірақ та оқыған кезде көп пікірлердің ішінде особенно осы айтқаныңыз. Өздерінің ерекше стилі бар, өзіндік мысалы қорықпай осындай өлеңмен шықты жаңағы. Көп осы біздің заманда қазір, біздің уақытта көп дебют алатын топтар более динамичный өлеңмен шығады да, бірақ та біз негізі өзіміз ішімізде не жатты сол музыканы шығардық. Біз бір динамичный или бір музыка шығарамызды ойлаған жоқпыз да. Өзімізде қандай ән болды жаңа айттық, осы Тұманды қала мысалы осы ән шығуына сенімді болатынбыз дедік. Сол өзіміздің неміз бердік и соны халыққа жеткіздік та, және де халық оны дұрыс түсінді деп ойлаймыз. Оны пікірлерден қарауға болады. Аса қатты айтарлықтар бір хейттер болған жоқ негізінде. Қуантады. Бір бағана комментарий оқығанда баллада дейді ғой, кішкене баллада болғаннан кейін балладаға енді анандай бүйтіп қатты бір білмеймін биде мүмкін үйлеспеді ме екен. Режиссерлар солай қабылдады да айтты, би артықтау осылай қалдырайық деді, солай айтты дедік. Бұл өлеңге негізіне хореография керек. Бірақ өз басым соңына дейін биді күттім негізі. Мен де күттім, өйткені мен ол бізге көрсеткен жоқ та клипті. И тура шыққан күні бізде как раз инстаграмда реакция бар. Мен сол кезде бүйтіп қарап отырған кезім қашан билет қой, бейқайда кетіп қалған деп қоямын. Хореография негізінен клипте болу керек еді.
Бирок та ошо режиссёр менен продюсерлердин чечими боюнча ал жерде алыстауга чечим кабылдаган. Өйткени атмосфералары бир-бирине сәйкес келмей калган болду. Бирок өзүбү унады, бизге унады. Бизде клипти карасаңдар, барлыгы медленный переход, яны биз клип түргөн кезде, мисалы, бөлүмдү эки эсе коёбуз да, и соган тезирээк сөйлөйбүз. Ал клипте ал жаңагы өзүнүн убактысын угасаң да, солай чыгат. Ал би ал сол убакта ой биле алмайсың, бир убакта билесин. Ой, жаңагы экөө монтаждан кошкан кезде бир-бирине келмейт. Муну балким сол чыгат атмосферасы келмеген себеп. Бирок та би бөлөк чыкты, dance performance бар э. Бәрі клип шыққан уақытты бәрімізге телефон соқ, содан телефоннан жазды, мысалы. Ну, проект X жобасы біткен кезде финалды ұттық қой, сол кезде звондағандай, соққандай тұрасында жағдай болды. Бәрі қуанды енді жағдай, туысқан жақындарымыз, достарымыз барлығы. Бұл жерде төртеуміз де ата-анамыз, туысқандарымыз, жақындарымыз барлығы қолдайды деп ойлаймыз, өнерімізді. Сол себепті. Бірақ көбісі маған жаза алмаған шығар, өйткені мен телефон нөмірімді жақында ауыстырған едім. Маған да ауыстыру керек болды. Көп фандомдар қосылып мультифандом шығарған, және де бір комментарий оқыған едім Twitter ма, YouTube-та ма. Қалай еді? Арлы в цепях, которые дождались деген. Сол өте күлкілі болған. Самый қызығы, мысалы, типа, мынау Eagles-дің несі, белгісі ғой, Eagles-дің белгісі. Потом екі саусақты бүйтесің де, бүйтіп алып келсең, Chains болады. Урап! Fox! Түсімінім сен жайлы, айғайлап айтып тұр кесімін кесті шай. Қайды, былайды, былайды. Бүкіл альбомды егер де бірінші тректен бастап, бесінші трекке дейін тыңдайтын болсаңыз, яғни бес емес, тіпті төртке дейін тыңдайтын болсаңыз, бұл психологияда бар, адам, әйел адам мен ер адамның арақатынасы дейді. Оның өзі бір 6-7 этаптан тұрады. Яғни біріншісі конфетный букетный цветочный период дейді, орысша айтқан кезде. Көктемдік кез, потом кейіннен махаббаттар ояна бастайды ақырындап, потом кейіннен бір-бірін түсінбеушіліктің арқасында оларда ұрыс керіс басталады. Орыс керістен кейін бар, олар достыққа айналса, олар ары қарай нағыз махаббатқа жетеді. Ал егер де ол затқа жетпесе, олар қайтадан бірінші цветочный букетный периодқа өтіп кетіп, қайтадан қосылады, болмаса ажырасып кетеді. Сондықтан біздің альбомның бірінші өлеңі мысалы «Бері қарап» деп аталады. «Бері қарап» деген альбомның жазылу процесі негізінде біз деген осы бір мағынаны тыққымыз келді. Бірақ бұл ән бізде кішкене кездейсоқтан шықты. Яғни біз деген ән құраваттық, мотив құраваттық, биттің үстіне өзіміз ойнап, жаңағыдай бір болады ғой, біз ән жазыватық оның алдында да, қаншама ән жазып, осы әнге бір кішкене бір жеңіл қарайықшы, осы әнді бір ойнайық, осы әннің үстіне бір бала сияқты болайық деген сияқты оймен жаздық. И соңында сондай бір атмосфера берді ол ән. Әзіл ретінде ғой. Иә, әзіл ретінде. Сол кезде бізде мен мәтін жазыватқан кезде біз анандай шаншарды көп көргенбіз да кішкентай кезімізде. Сол жерде Нұржан Тілендиев қой, Тілендиев сал серіні ойнайтын бар, тука деп ойнайды, сал серіні анау домбырамен шығып, сол кезде айтады ғой, еріндерің дөр етіп, қалаларым қалады. Соған кішкене бір отсылка жасадық қайырмасында. Яғни біз қызға жігіт бірінші рет көреді қызды, и қызға айтады, бері қарашы дейді. А қыз оған өзінше қарамай бұрылып кете береді. Содан кейін ақырындап ол сезім түсінбей тұрады. Өлең соңына қарай кішкене нюансы деген сияқты. Потом бірақ екеуі нормально болып кетеді. И сосын келесі екінші трек өтесіз, екінші трек ол жасыра алмаймын. Жасыра алмаймын деген не үшін себебі ол жасыра алмаймын, өйткені жаңа екі қыз бен жігіт арасында бір махаббат пайда болды. Яғни шоқ, искра. Искра пайда болғаннан кейін ол сезімдер ішінде екеуінің бар, бірақ екеуі бір-біріне әлі мен сені жақсы көремін деп айтпайды. Бірақ оның көздерінде бегущий строка болып жазылып тұрады да, аналардың көздерінде бір-біріне қараған кезде. И соны жасыра алмайды. Сол сезімді беруге тырыстық. Кейіннен барып екі қыз бен жігіт үшінші трек «Бөлме» деп аталады. Бөлме ол деген жабық пространство, жабық кеңістік. Рахмет. Жабық кеңістік уединение. Көбінесе үйдің қадірін мен білмеймін, карантинде түсінген шығармыз, бәрі бізде бір кіші үйде отырып, демалатын адамдар. Үйдің атмосферасы бөлек.
үйдің уединение, яғни қыз мен жігіттің арасындағы уединение, сондықтан ол бөлмейді. Ол сыртқы әлемге қатысы жоқ, ол екеуінің арасындағы ғана зат. Кейіннен енді біздің фантазия бойынша екеу кішкене ұрысып қалды. Сондықтан қыз жігіттен типа қыстырттай жоқ, мен кеттім деді. Жігіт кетпе деді. Сонда екеуінің арасында тұманды қала пайда бола бастады. Яғни неге? Өйткені енді махаббат бәрі бар. Бірақ енді бұтауға келді да өмірлеріне. Яғни айналасы бәрі жұмыс істеу керек, ақша табу керек, біту керек. Онда көп зат та ойларында, миларында көп зат бар. И соның бәрінен махаббат ақырындап сөне бастады. Әр адам әртүрлі, әрқалай өтеді ол күйзелістен. Көбінесе ең күшті сөз бар ғой, уақыт адам емдейді деген сияқты. Сондықтан ол махаббат сол жерден тоқталғанымен ол өмір ары қарай жалғасады. Сондықтан ол кезде білмеймін, ән тыңдаңыздар, тұманды қаланы тыңдаңыздар, бәлкім мүмкін шоколад жеп па, білмеймін, басқаша клубқа барып па, басқа жаққа қыдырып па, әр адам өзінің күйзелісін әрқалай кешеді да. Біз өз тарапымыздан, біз музыкалық адамдар болғандықтан, біз әнге саламыз. Солай бізде біз микрофон тұрады, микрофонмен психотерапия болады деп айтуға болады. И негізі тұманды қалада Алматыны елестетемін да өзім бір шетінен. Өйткені Алматы көктөбеден ба білмеймін, жоғарыдан қарасаң смог сияқты ғой. И біз деген Олжас Най деген как раз битмар бар. Сәлем Олжас. Олжас Най екеміз тауға шықтық Шымбұлақ жаққа. Таудың үстінен біз қарап екеміз әңгіме айтып отқан кезде менде ең бірінші миға бір строчка келді. Тұманды қаланы жарып шығып жүгірейік деген. Сондықтан осы әнді сондай қылдырып айтып көрдім Найға. Потом Рейға да көрсеттім, балаларға да осы идеяны келіп айттым оларға. Деді. Біз алдықта әнді осылай жаздық. Осы жерден негізі альбом біту керек болған, бірақ бесінші ән бар. Кейін балаларды болады. Негізі сондай ба. Жалғасы бар екен. Дауысым қанаты бар деген ән бар. Ол ән кішкене альбомның кішкене концепциясын алшақтау, бірақ өзімізге қатты ұнайтын ән. Біздің музыкаға деген махаббатымызды білдіреді. Дауысым қанаты бар деген әрбір музыкант өзінің музыкасын жақсы көреді. Сол сияқты менің де бәлкім дауысымның қанаты бар шығар басқа адамға жетіп, басқа адам жүрегіне қонатын. Мен бағанан бері айтылған, біздің айтылған әндеріміз, әрқайсымыздың дауысымыз сол тыңдармандардың жүректеріне қонсын деген ниетпен жазылған ән бірі болып саналады. Сол жерде біз өзіміздің бүкіл іштегі дүниемізді салып, сол бесінші әнді солай бүйтіп альбомды тұңғиықтан бүйтіп фук етіп шыға келдік. Мүмкін оның тәжірибесі деп біз турға бірге шыққан кезде олардың сахнада өнер көрсетуінің өзі бізге үлкен бір тәжірибе болып көрінді. Одан біз үлкен тәжірибе алдық олардың өйткені баяғыдан келе жатқан, яғни кюбопты бастаушылар, негізін қалаушылар болғаннан кейін олардың тәжірибелері өте көп. Тур кезінде мысалы біз сахнадан атып шыққан кезде мысалы помним мысалы Батыр ма, Зак па, маған келіп су ішесің ба, су ішесің ба деп өздері су әкеліп беріп, е ма Базаров па, сол кезде бұл настолько өзім таңғалдым да, адамның қандай Найнчуан тобы қандай екенін іштей көрген кезде. Сол затты бағана айтып кеткенде үйрендік сол кісілерден. Қанша жерден ат келсе де, қанша жерден сен Найнчуан болсаң да, сен олар қанша жерден Зак, не болса мен үшін олар Дулат, Данияр, солай болып қалады да, сондай адам болып. Солысы мен тартады өздеріне. Шығармашылық жағынан емес, өмірде кәдімгі адам бір-бірімізге жақын, душа дейді ғой, душамызда сөйлесеміз бір-бірімізбен. Біз енді әртіс болмасын, формамызды ұстауымыз керек қой, сол себепті біз тек қана музыкамен немесе бимен ғана айналыспаймыз. Күн сайын офиста не жасаймыз, жаттығулар, кардио жаттығу дейді. И сол кезде мен осы дебюттің турдан кейін, осы дебютқа дейін сол Зак пен Эйстен сол жерде жаттығу бірге жасап, мысалы көп нәрсе үйрендім олардан. Тек қана мен жаттығу кезінде тек қана жаттығу жасамайсың да, біреумен әңгімелесесің, өзінің өмірін айтады, мен ақыл кеңес сұраймын. Сол үлкен көмек болды маған. Ең басты ереже ол дисциплина деп ойлаймын. Айналаңда адамдарға қарап жаңағыдай өзің түзеле бастайсың кейбір кезде мысалға. Мен қазір далада жүрген кезде қолымда бір баклажка бірдеңке болса бүйтіп тастауға қорқамын, жан жағыма қараймын, миымда тастайын десе бәрі біледі, бәрі біледі дейді. Сосын барып музырка іздеп музыркаға тастаймын мысалы. Соны жүз энтертейнмент үйретті мысалы. Бәрі келісетін шығар, ең Ерботаның көп айтатын сөзі ол жұмыс істейтін адамға жұмыс көп. Яғни деген сен жүре берсең ештеңке істемей
Onda sende feedback de bulmaydı, ешкандай саған тыңдарман да тартылмайды. А сен еңбектене берсең, еңбектің артында бір жеміс бар. Еңбек түбі қалай еді? Еңбек түбі береке. Иә. Бізге әрқашан айтады, бөлісіп жүріңдер дейді, делиться дейді. Яғни, не нәрсе болмасын, шығармашылық тұрғыдан болсын, тіпті материалдық тұрғыдан болсын, қолыңнан келіп тұрса, кетін адаммен бөліс дейді. Біз мына қалай айтсақ болады, әлемде бір транслятор ретінде сияқты қабылдаңдар дейді да, яғни келген затты қайтадан беруге и көбінесе беруге тырысыңдар дейді. И әрине шүкіршілік етуге үйретті көбінесе тоже. Айтады, яғни ең қатты энергетика ол благодарность дейді ғой. Сондықтан будьте благодарны каждому дню дейді ол орысша айтқан кезде. Сол батя ғой. DNA тобының іріктеуі осымен аяқталды. Білмеймін не екен, проект X-ті көріп атқан кезде, мысалы өз басым. Рейдің мысалы кішкене көзінде бір от сөнейін деп баратқан сияқты оған бір ашшене берді да маған. Бірақ қазір қарасаңыз бізден бірге күліп, ойнап, деп жүреді. Сондай бір жақсы жағынан бір талпыныс бергеніме сондай жағынан қуанамын. И мысалы Дәулет вообще мистер серьезность болып бара тұр, өте уақыт өте келе кішкене. Қатай бар кішкене. На самом деле одай емес. Көптеген негізі бізде Дәулет кішке ялшақ адам, сондықтан ол өзінің несін деген жеңу процесінің үстінде де. Сәл болса да азған шығардым, өйткені бұл психологическое давление дейді ғой, дайындық бәрі. Бірақ мен негізі тамақ көп жеймін, жай метаболизм күшті болғаннан кейін сол қызығы тамақ ең көп жейтін адам. Ең көп жейтін адам арық деген бір түрлі екен. Тамақ істейтін боласың, бойына кетіп отыр ғой тамақ, бойына иығын қарасаңыздар ондай ғой. Түрді айтсаңыз. Топтың келбеті болғанымды мен шешкен жоқпын ғой. Оны продюсер талап бойынша мен топтың келбеті болып сайлады. Бірақ былай қарасам, біз бәрімізді бір топтың келбеті сияқты көрінеміз. Жай формальность қой ол, дежол деген. Сол, ал нарциссің ба деген сұраққа мен нарцисс емеспін. Көбіне мен өзім самокритичный болып білем. Иә? Иә, ол үшін сөз жоқ, ол үшін басында қандай болды, сондай әлі. Физикалық өзгеріс болды. Физикалық әрине. Диета дегенде жоқ, былай қатты қинап диета отырмайды. Просто маған айтады, мынандай енді ол и так орысша айтқанда явно нәрсе ғой. Ол форма келіп, мен балдардың қасында бірге олармен бірдей көрінуім керек та сырт келбетім. Сол себепті мен маған қатты тіпті айтпайды, өзім оған жасауым керек. Жаңа айттым, жаттығу жасаймын, мысалы бірге жаттығу жасаймын. Аптасына бір рет Ерлат аға жазып қояды, мұхит тағы да азу керек деп. Иә, бізде мұхиттың арықтау кезеңінде чикмил деген зат бар. Яғни бір күні өзіңе еркіндік бересің да, қандай тамақ жей аласың. Сонымен деген бір күні үйге келсем, мұхит отыр. Сосын мен деген бургер жейсің ба дедім. Есімнен шығып кетті да, потом сен диета емес пе десем, мен бүгін чикмил ғой дейді. Жарайды дедім. Сосын екі күн өтеді, қайтадан бургер жейін деп жатсам, сен не үшін бургер жейсің, сен алдында чикмил болып отырсың. Брат, алдында просто вторниктен бастағам, енді пятницадан бастағам. Ауыстырып жібере беремін ма? Ауыстырып жібере беремін. Жоқ, негізі диета дегенде қатты диета ұстамаймын, мен более мысалы дұрыс тамақтану дейді ғой, правильное питание дейді, сондай ұстанамын. Солай азған арықтаған дұрыс деп ойлаймын, чем өзіңді қинап не ұстағаннан лучше жаттығу жасап и правильный питаниені шығармашылық жағынан өзгердік бір жылдың ішінде. Бір бірімізді түсінеміз да, бір жыл бұрын ол кезде қаншадан енді жиналдық болып сахнада жүргенде бір бірімізді түсінбейтініміз, кім қалай жүреді или кім қай жерде айтады, мысалы бір бірімізге кедергі жасап мысалы соқтығысып қалатын кездері болатын еді. Ал қазір енді бір бірімізге үйреністік. Енді адамды адам емдейді дейді ғой бір сөзбен айтқан кезде. Сол өзің жалғыз жүрсең әрине ол затты өткізу қиын, яғни күйзелістен шығу жаңағындай ол ойлар сені жейді. Ол ойлар бізде де болды әрине. Не істеп жүрмін, не үшін жүрмін, мынаяқта деген сияқты, не болды деген сияқты кейбір кезде ойланасың ондай заттарды. Бірақ сен айналаңда мысалы бақанда үш бауырың бар, сен біреуінің еңбек істеп жатқанын көріп, біреуінің сол сен мүмкін ол затқа сенбей тұрсаң, ол сенен қатты сенгеннің арқасында сен сол затқа сен де сене бастайсың. Себепкер болады. Иә, себепкер болады да, ол сен сондықтан сол үшін біз бірге шықтық та, бірге бір бірімізге көмектесу арқылы, яғни бір бірімізге типа біреу кішкене қиналып жатса, бәрім жұмылып барып соның короче кішкене дух беріп, мотивация беріп, көтеріп тұрғызып дегенде алдыға қарай ондай күйзелісте бір бірімізге бүйтіп
сплочённо дейді ғой, сөйтіп бірге жүруге тырыс. Underground рэперлер әрине мен деген топқа кетіп, осы бағытқа қарай кеткеніме, мен аса қатты танымайтын, бірақ бір-біріміз алыстан танитын рэперлер кішкене айтыпты, жазыпты, брат, зачем ты так деген сияқты. Ал өзімнің жанымда қалған жақын бауырларым, жақын рэпер балалар бар, мен бірге бастаған іш пысқанда деген рэпхана көп деген. Олар керісінше мені қолдап, әлі күнге дейін қолдап келеді. Басы бір жылдан бері өсу бар да. Әсіресе екі балада өсу бар, шығармашыл жағы. Өсу бар, шашым өсті. Шашым өскен мен тек. Чайыз біздің терең альбомы. Бүкіл барлық платформаларда шықты, яғни біздің бест трек. Соның барлығыңыз жүктеп. Жүктей аласыздар, көре аласыздар, тыңдай аласыздар, пікірлеріңізді жазып кете аласыздар. Өте дұрыс айттыңыз. Біз өзіміздің іштегі бір жан дүниемізбен сіздермен бөліскіміз келді осы альбом арқылы. Сондықтан сіздер де сол альбомды терең бір тұңғиықпен және терең бір сезімдермен тыңдап, әрбір өлеңнің өзінің бір несін, қалай айтсам болады, звугынан, сөзіне дейін, дауысына дейін түсініп, соны бір сезімге бір толқында болады деген үміттеміз. Қолдауларыңызға көптен көп рахмет, сіздердің барларыңызға көптен көп рахмет. Рахмет, иә. Сіздер жақсы көреміз. Сау. Сау болыңдар.